Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрістің тақырыбы энтропия. Бүгінгі сабақта қарастырылатын сұрақтар: бірінші, идеал газдың энтропиясы; екінші сұрақ, оқшауланған жерлерде энтропияның өсу заңы; үшінші сұрақ, қайтымсыз процестердегі энтропияның өзгерісі; төртінші сұрақ, изопараметрлік процестердегі энтропияның өзгерісі. Энтропия деп отырғаныңыз не, алдымен осыған тоқталайық. Абсолютті температурада жүйеге берілген немесе одан алынған элементар жылу мөлшерінің осы температураға қатынасына тең шама келтірілген жылу мөлшері деп аталады. Және Q жұлдызша Q-дың тыға қатынасына тең. Егер температура қандай да бір циклдан өткен кезде өзгеретін болса, яғни Т тұрақты емес, онда осы циклға кіретін барлық процестердің температурасын тұрақты деп есептеуге болатын шексіз кішкентай бөліктерге бөліп, элементар келтірілген жылу мөлшерін шығарып алуға болады. Яғни дельта Q жұлдызша дельта Q бөлінген Т-ға тең болады. Карноның қайтымды процесі үшін келтірілген жылу мөлшерін анықтайық. Ол үшін екі изотермалық процестен тұратын және екі адиабаталық процестен тұратын циклдық процесті қарастырамыз. Бірінші нүктеден екінші нүктеге өткен кезде бұл изотермалық ұлғаю экранда көрсетілгендей. Екінші нүктеден үшінші нүктеге өткен кезде бұл адиабаталық ұлғаю. Ал 3-тен 4-ке өткен кезде бұл изотермалық сығылу. 4-тен 1-ге өткен кезде адиабаталық сығылу. Осы 4 процесс үшін Q жұлдызшаны табатын болсақ, ол интеграл 1-ші нүктеден 2-ші нүктеге өткен кезде дельта Q-дың тыға қатынасына қатынасы плюс 2-ден 3-ке өткен кездегі Q-дың тыға қатынасы, 3-ден 4-ке өткен кезде және 4-ден 1-ге қайтып өткен кездегі дельта Q-дың тыға қатынастарының интегралдарының қосындысына тең болады. Бұдан бізде 1-ден 2-ке өткен кезде Q1 бөлінген Т1, ал 2-ден 3-ке, 4-ден 1-ге өткен адиабаталық процестер үшін Q0-ге тең. Олай болса, плюс Q2 бөлінген Т2-ні береді. Бұл жерде Q1 бөлінген Т1 минус модульдің ішіндегі Q2 бөлінген Т2-ге тең болады. Бұл бірінші теңдеу. Изотермалық процесте 1-ден 2-ге және 3-ден 4-ке өткен кезде білеміз температураның тұрақты екендігін және сәйкесінше Т1 мен Т2-ге теңдеу. Ал адиабаталық процестерде дельта Q 0-ге тең екені белгілі. Енді изотермалық процесс кезіндегі жылу мөлшерін анықтайық. 1-ден 2-ге өткен кезде Q1 nu R T1 ln V2 бөлінген V1-ге тең болады. Және осыдан T1-ді өрнектің келесі жағына шығаратын болсақ, nu R ln V2 бөлінген V1-ге тең болады. Бұл екінші теңдеу. Келесі 3-тен 4-ке өткен кездегі изотермалық процесс ішінде дәл осылай жазатын болса, айырмашылық nu R ln V3 бөлінген V4-ті береді. Енді графиктен адиабаты үшін V2-нің V1-ге қатынасы V3-тің V4-ке қатынасына тең екендігі көрінеді. Олай болса, циклдағы келтірілген жылу мөлшерге 0-ге тең екенін ескерсек, Q жұлдызша 0-ге тең. Яғни қайтымды процесс үшін тұйық интеграл дельта Q-дың тыға қатынасы 0-ге тең болады. Кез келген қайтымды процесс үшін келтірген жылудың жалпы қасиеті. Ал интеграл астындағы өрнекті S-пен белгілейді және оны энтропия деп атайды. Олай болса, энтропия дельта Q-дың тыға қатынасына тең болады.
қайтымды процесс үшін энтропияның элементар өзгеруі осылайша келтірілген жылу мөлшері болып табылады. Ал энтропияның жүйенің тек бастапқы және соңғы күйіне ғана тәуелді екендігі дельта S бірде екі тең интеграл бірде екіге өткен кездегі дельта Q-дың тыға қатынасына тең болады. Сондықтан энтропия жүйенің күй функциясы болып табылады. Сонда дельта S бірде екі интегралының маңызды қасиеті оның контурдың пішініне тәуелсіздігі болып табылады. Бұл интеграл тек жүйенің бастапқы және соңғы күйлерімен ғана анықталады. Ал кез келген қайтымды процесте жүйе бір күйден қайтып екінші күйге өтеді. Жүйе бір күйден қайтып бірінші күйге қайтып келетін болса, онда энтропия 0-ге тең болады. Яғни дельта S бірде бір тең, бірден бірге өткен кездегі дельта Q-дың тыға қатынасы 0-ге тең болады. Кез келген қайтымсыз процессте жүйе өздігінен бірінші күйден екінші күйге өтеді, энтропия 0-ден артық болады. Яғни 0-ге тең емес және одан кіші емес, ол мәнді қабылдайды. Энтропия жүйенің күй функциясы ретінде бірегей қасиетке ие. Онда болатын кез келген процесстерде тұйық жүйенің энтропиясының кемуі мүмкін емес. Ол қайтымды процессте тұрақты болып қалады және қайтымсыз процесстерде өседі. Демек, энтропияның өсу заңы орын алады. Яғни дельта S бірде екі 0-ге тең немесе одан артық болады. Бұл термодинамиканың екінші бастамасының статикалық тұжырымдамасы болып келеді. Немесе оны Клаузиус теңсіздігі деп атайды. Табиғаттағы құбылыстардың көпшілігі қайтымсыз процестермен сүйемелденеді. Сондықтан барлық өздігінен жүретін процестер тұйық жүйенің энтропиясы өсіп, тепе-тең жағдайға сәйкес өзінің барынша мүмкін болатын мәніне ұмтылады. Әртүрлі процестердегі энтропияның өзгерісін анықтайық. Идеал газдағы кез келген еркін процесс кезінде идеал газдың энтропиясының өзгерісін табамыз. Және оның дельта S бірде екінің ню СВ М ЛН Т екі бөлінген Т бір плюс ню Р ЛН В екі бөлінген В бірге тең болатындығы белгілі. Осыдан дельта S бірде екі интеграл бірде екіге дейін өткен кездегі дельта Q-дың тыға қатынасына тең. Ал термодинамиканың бірінші бастамасы бойынша дельта Q ДУ плюс дельта А-ны береді. Және ол ню СВ ДТ, яғни ДУ-дың орнына, ал дельта А-ның орнына ПДВ-ны қоятын болсақ, интеграл 5-ші формуладағы түрге келеді. Ал осы формуланы әрі қарай түрлендіретін болсақ, яғни ДТ-ның тыға қатынасының интегралы ЛН Т-ны береді. Олай болса, біз ню СВ ЛН Т екі бөлінген Т бір бірінші интеграл, ал екінші интеграл ДВ бөлінген В-ны беретін ескеретін болса, яғни қысымның температураға қатынасы ню Р бөлінген В-ға тең екенін Менделеев квапероннан анықтап жазатын болса, ню Р-дің интегралға ешқандай қатысы жоқ, ал ДВ-ның В-ға қатынасы ЛН В-ға тең шектерін қойсақ, біздің дельта S бірде екіміз ню СВ ЛН Т екі бөлінген Т бір плюс ню Р ЛН В екі бөлінген В бір екендігі шығады. Қорытындылай келсек, идеалды газдың энтропиясының өзгеруі дельта S бірде екі ол бірінші күйден екінші күйге ауысқан кезде процесс түріне байланысты емес. Бірінші, адиабаталық процесс кезінде дельта Q-дың 0-ге тең екендігі белгілі. Олай болса, дельта S те 0-ге тең. Ал дельта S, яғни өзгеріс S тұрақты болған жағдайда 0-ге тең болады. Яғни, адиабаталық қайтымды процесс энтропиясы тұрақты болғанда жүреді. Сондықтан оны изоэнтропиялық деп атайды. Енді бірінші, денені изохоралық қыздыру кезінде
кезінде, яғни көлем тұрақты болған кездегі энтропияның өзгерісін алдындағы алтыншы теңдеуден табатын болсақ, бізде ln v2 бөлінген v1 бірді береді, және ол деген сөз енің 0 дәрежесі дегенді білдіреді. Олай болса, бізде тек қана бірінші қосылғышты ғана ала аламыз. Яғни жетінші теңдеумен біз энтропияның өзгерісін анықтаймыз. Ал изотермалық процесс кезінде керісінше, бізде ln t2 бөлінген t1 0-ге тең болады. Олай болса, изотермалық процесс үшін энтропияның өзгерісі екінші қосылғыш арқылы анықтала. Алтыншы теңдеуде. Немесе ню r ln v2 бөлінген v1. Ал балқу кезіндегі энтропияның өзгерісі, ол балқу жылуының балқу температурасына қатынасына тең болады, ал ол өз кезегінде Q балқу көбейтілген M бөлінген балқу температурасы. Осы сияқты болану кезіндегі де энтропияның өзгерісі, температура тұрақты болған жағдайда дельта S болану, Q болану көбейтілген M бөлінген T қайнау. Енді изопараметрлік процесстердегі энтропияның өзгерісі. Изопроцесстердегі энтропияның өзгерісін қорытындылайтын болсақ, бізде 4 процесс ішінде энтропияның теңдеуін жазамыз. Бірінші, изохоралық процесс үшін, яғни көлем тұрақты болған жағдайда, дельта S, M бөлінген малярлық масса, СВ, ЛН, Т2 бөлінген Т1-ға тең болады. Ал изобаралық процесс кезінде дельта S, яғни қысым тұрақты болған кезде, M бөлінген малярлық масса, СП, ЛН, Т2 бөлінген Т1-ге тең болады. Изотермалық процесс үшін дельта S, M бөлінген малярлық масса R, ЛН, В2 бөлінген В1, өйткені ЛН, Т2 бөлінген Т1, 0-ге тең болады. Ал адиабаталық процесс үшін дельта Q, 0-ге тең. Олай болса, дельта S те 0-ге тең. Бұны изоэнтропиялық процесс деп атаймыз. Яғни энтропия тұрақты болады, соған сәйкес оның өзгерісі 0-ге тең болады. Осымен бүгінгі дәрісімізді тамамдаймыз. Енді бекіту сұрақтарына келетін болсақ, энтропия дегеніміз не? Екінші сұрақ. Оқшауланған жүйелерде энтропияның өсу заңы қандай болады? Үшінші сұрақ, қайтымсыз процесстердегі энтропияның өзгерісі қандай болады? Төртінші сұрақ, изопараметрлік процесстегі энтропияның өзгерісі қандай болады? Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.